Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біз каналға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылардың қатарынан бірінші болып білгіңіз келсе, арнамызға жазылып, лайк түймесін баса кетіңіз. Батыс Қазақстанда жол апатынан 4 адам қаза тапты. Батыс Қазақстан облысында 2 жол апаты болды. Полиция департаментінің мәліметінше 2 оқиғада 20 қаңтар күні Орал-Атырау жолында болды. Жол апаты таңғы сағат 9:00 шамасында Орал-Атырау жолының 79 шақырымында болды. 1963 жылғы жүргізушісі басқарған Passat автокөлігінің алдыңғы дөңгелегі жарылған. Содан қарсы бетте келе жатқан жүк көлігімен түйісіп, Passat жүргізушісі оқиға орнында мерт болды. Екінші апат сағат 16:05-те болған. Ақжайық ауданы Самал ауылы маңында 1980 жылғы Өзбекстан азаматы Mazda автокөлігімен қарсы бетке шығып кеткен. DAF жүк көлігімен бетпе-бет соқтығысқан. Салдарынан жеңіл көліктің жүргізушісімен қатар 1984 жылғы әйел мен 2012 жылғы жасөспірім оқиға орнында қаза тапты. 2009 жылғы жасөспірім Ақжайық аудандық орталық ауруханасына жеткізілді. Барлығы Өзбекстан азаматтары екені белгілі болды. Апаттың мән-жайы полиция анықтап жатыр. Толығырақ төмендегі сайтымыздан көре аласыздар. Егер де біздің видеолар ұнаса, подписаться және бір ғана лайк түймесін басып өтулеріңізді сұраймыз.